Өскемендегі жоғары оқу орнының біріндегі биолог ғалымдар картоптың жаңа сұрыптарын әзірлеп жатыр. Шетелдік картоп тұқымынан алынған жаңа сұрып, ешқандай пестицидтер мен тыңайтқышсыз өсімдіктен болатын 10 түрлі қауіпті ауруға төтеп бере алады. Жаңа картоп тұқымын даярлауда ғалымдар осыған басымдық берген, яғни иммунитеті жоғары көкөніс алуға күш салған. Қазір зертханада картоптың 60-тан аса түрінен жаңа сұрып алып, оны жерсіндіру жолдары зерттеліп жатыр. Мы их садим в стерильных условиях, это обязательно, потому что на питательной среде растут патогены. Биолог ғалымдар картопқа қатысты селекциялық жұмысты бірнеше жыл бұрын бастады. Әуелі шетелдік картоп түрінің тұқымшасын арнайы түтікшелерде жеке-жеке көбейтеді. Ол тамырланып сабағына жапырақтар шыққан соң жергілікті жердің ауа-райына төзімді болып өсуіне әрекет жасайды. Бірқатар зертханалық кезеңнен жаңа сұрып алынады. Мы с коллегами создали сорт. Бірнеше биолог бірге атқарған көп жылғы ғылыми жұмыстың нәтижесінде біз картоптың бірқатар жаңа сұрпын әзірледік. Оның ең басты ерекшелігі шығыстың табиғатына бейімді. Жаңа сұрыпты картоптың түсімі де жоғары болады деген болжам бар. Ғалымдардың айтуынша жер құнарды болса гектарынан 35-40 тоннаға дейін өнім алуға болады. Бірақ өсімдікті болатын кейбір вирус картоптың жаңа тұқымына кері әсер етуі мүмкін. Сондықтан биологтар тұқым ретінде дайын болған түрлерін зертхананың жылыжайында ауруға төзімділігін зерттейді. Ұзақ уақыт зертханалық тексеруден өткізілген картоптың тұқымы дәл осы тәжірибелік алаңға кеп отырғызылады. Бұл жерде картоптың сұрпына қарай осы жергілікті жердің табиғатына бейімделеді. Егер жақсы нәтиже көрсетіп, жақсы өнім бере бастаса, мемлекеттік реестрге енгізіледі. Дәл қазір осы тұқымбақта картоптың 25 түрі өсіріліп тұр. Бұған дейін дайын болған жаңа сұрыпты картоптың өнімділігі мен төзімділігі жоғары екені дәлелденді. Қазір кейбір түрін шаруалар тұқым ретінде алып өсіруді бастаған. Бүгінге дейін біз картоптың жаңа сұрпы бойынша 25 түрін әзірледік. Жалпы 60 түрлі сұрпын зертханалық сынақтан өткізіп жатырмыз. Басты ерекшелігі табиғаты қатал, жазы қысқа өңірге бейімдеу. Ал өңірдегі агрономдар мен ғылыми қызметкерлер жердің ылғалдылығын сақтайтын биопрепараттарды тәжірибе ретінде қолдана бастады. Биоорганикалық негізде жасалған шетелдік жаңа препарат алқапқа жаңбырлату арқылы сумен қоса себіледі. Сабағы мен жапырағының сіңген ылғал өсімдіктің тамырына жиналып ұзақ уақыт ылғалды ұстап тұрады. Прошлый 20-й год был засушливый год в нашем регионе. Бірде құрғақшылық болды, бірақ біз егіс алқаптарына құрғақшылыққа қарсы биопрепараттарды қолдандық. Ол өсімдіктің тамырын нығайтып, ылғалды ұзақ сақтайды. Осылайша жоспарланғаннан бірнешесе көп түсім алдық. Ғылыми зерттеу станциясының сарапшылары жаңа препаратты 2-ші жыл тәжірибеден өткізіп жатыр. Былтыр бидай мен күнбағысқа қолданған. Нәтижесінде кейбір алқаптарда бидайдың түсімі 20-сеге дейін артқан. Ал биыл картопқа 1-ші жыл қолданылады. Нәтижелі болса, басқа да көкөніс түрлерінің түсімін арттыруға мүмкіндік туады. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.